Армысыздар, қымбатты көрермен, эфирде қорытынды жаңалықтар, студияда Жылдызай Маратқызы. Алдымен аңдатпаға кезек берейік. Күтпеген апат. Жоламанда құлаған үй астында қалған тұрғындар ауруханада ем қабылдауда. Төтенше жағдайлар қызметі су тасқынының алдын алуға әзір. Өңірдегі гидротехникалық құрылғылардың жағдайы тұрақты. Сауатты жарнамаға жол. Тіл жанашырлары сауда нысандарын тексеріп, кәсіпкерлерді ескертуге кірісті. Ел өміріне елеулі өзгеріс әкелетін саяси реформалар жүзеге асып жатыр. Жақында Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің және барлық деңгейдегі мәслихат депутаттары сайланды. Еліміздің тарихында орын алған саяси реформалардың оң серпін әкелеріне семейліктер де сенімді. Олардың пікірінше парламент сессиясында айтылған мәселелер мен бағыттар нақты іс-әрекеттермен орындалуы қажет. Мемлекет басшысы өз сөзінде бірнеше бағытты атап көрсетті. Қазір осы бағытта жұмыс басталып кетті. Алды еткені көптеген жұмыстар тұр, депутаттарын алды еткені, даже жалпы біздің өзін Абай облысы болса, біз еткені Абай облысы бұтырғаны құрылды. Әлі құрамы толық жұмыстендік деп айтып олмайды, еткені арасында депутаттарды тарқатты деп олады. Қазір құрамы Абай облысы бойынша, Семей қаласы бойынша және аудандар бойынша депутаттар құрамы жәнезден сайланып жатыр. Сондықтан Абай облысын үлкен өзгерістер жүріп жатыр деп айтып олады қазіргі кезде, өзгерістер жүріп жатыр. Енді депутаттарға не айтамыз? Сәттілік тілейміз депутаттарға. Алдағы жұмыстарына сәттілік тілеп, республика бойынша көлемінде өзгерістер болады ғой дейміз. Қысқы кезеңде Абай облысында дауылды ескерту 62 рет жарияланды. Автокөлік жолдары 250-ден астам рет жабылды. Бұл туралы төтенше жағдайлар департаменті басшысының орынбасары Алексей Штыкер өңірлік коммуникациялар қызметінде өткен брифингте айтып берді. Толығырақ келесі сюжетте. Абай облыстық төтенше жағдайлар департаменті бұқаралық ақпарат құралдары өкілдерімен 2022-2023 жылғы қысқы кезеңнің қорытындысы туралы брифинг өткізді. Департамент басшысының орынбасары Алексей Штыкелдің айтуынша, ауа райының тұрақсыздығы, аяз, боран және жауын-шашынның көп болуына байланысты қыс мезгілінде қиындықтар көп болды. Біздің облыс аумағында дауылды ескерту 62 рет жарияланған. Автокөлік жолдарында 121 адам құтқарылып, 600-ден астам адам эвакуацияланды. Оның 45-і бала. В целом у нас закрытие дорог больше 250 раз осуществлялось, то есть все дороги. Жалпы бізде 250 рет жол жабылды. Барлық деңгейдегі облыстық, республикалық және жергілікті маңызы бар жолдар жабылды. Шектеулер 180 рет енгізілді. Қыс бойы біздің бөлімшелеріміз авариялық құтқару жұмыстарына 38 рет облыс жолдарына шықты. Барлық құтқару жұмыстары полиция департаменті, жол қызметі және жергілікті атқарушы органдармен бірлесе жүргізілді. Алексей Штыкел жолдарда ешкімнің үсік шалмағанын атап өтті. Қазіргі таңда департамент көктемгі су тасқынына дайындалуда. Прямой угрозы населенным пунктам нет, то есть те пропусты. Елді мекендерге тікелей қауіп жоқ, су тасқыны байқалмады. Әрине, су деңгейінің көтерілуі сыни көрсеткіштерге дейін байқалады. Қазгидромет шекті белгілерді анықтаған гидропосттар бар. Сонымен қатар Абай облыс әкімінің орынбасары Дмитрий Гариков төтенше жағдайлар департаментінің бастығымен бірлесіп су тасқыны жағдайына аэровизуалды тексеру жүргізді. Қазір барлық гидротехникалық құрылыстар штаттық режимде жұмыс істейді. Су тасқынын болдырмау үшін барлық шаралар қатаң бақылауда. Аслан Ертісбаев, Ботагөз Дәндібаева, Айдос Айтқалиев, Семей телеарнасы. Жаңалықтардың кешегі шығарылымында Семейде жеке үйдің шатыры құлап, бүтін бір отбасы үйінің астында қалғандығы туралы хабарлаған едік. Қаланың Жоламан аумағында құлаған үй астында қалған тұрғындар бүгінде ауруханада ем қабылдауды жалғастыруда. Зардап шеккен екі бала қазірде облыстық балалар ауруханасында дәрігерлер бақылауында. Толығырақ келесі сюжетте. Күні кеше Семейде жеке үйдің шатыры құлап, бүтін бір отбасы үйінің астында қалғандығы туралы хабарлаған едік. Белгілі болғанда үйдегі әкесі мен үлкен қызы дер кезінде сыртқа шығып үлгерген. Алайда анасы мен екі баласын төтенше жағдайлар қызметкерлері құтқарған. Оқыс оқиғадан зардап шеккен балалар облыстық балалар ауруханасына жеткізілген. Олардың бірі бір жаста болса, екіншісінің жасы 2-де. Екі балаға да мидың жабық жарақаты диагнозы қойылды, және бірінші дәрежелі мидың жарақаттануы анықталды. Бүгінде жағдайлары орташа, ауыр, естерін жинады. Глазго шкаласы бойынша 15 балл берілді, яғни толық естерін жинады. Динамикалық көрсеткіштері тұрақты.
алда бейіндік бөлімшеге ауыстыру жоспарлануда. Ал балалардың анасы қаламыздағы жедел медициналық жәрдем ауруханасына шабық жағдайдағы қабырға мен жамбас сүйегінің сынуы бойынша жеткізілген. Дәрігерлердің мәліметінше 1982 жылға ел адамның жағдайы қанағаттанарлық деңгейде. Аурудың асқыну белгілері байқалмаған тұрақты. Айта кетейік, зардап шеккендер Кирпичный кентіндегі жеке тұрғын үйдің тұрғындары. Қаланың құрылыс бөліміне жауапты мамандар болса, жекеменшік үйлерге қатысымыз жоқ деп отыр. Жекеменшік әр үйді біздің қадағалап, әр үйді біз бүгінгі күні оценка бере алмаймыз. Біз менде отдел архитектурада бізде ондай функция жоқ. Жеке бәрбір үйді біз тексеріп жүреміз деген. Енді жекеменшік үй болғандықтан әр үйге өз үйесі өз жауап береді. Өйткен сол үйді ол өстіріп жатыр бала шағасымен. Жоламан аумағында қаламыздың ең ескі үйлері орналасқан, арасында бір ғасырдан астам тарихы бар ғимараттарды кездестіруге болады. Жаман айтпай жақсы жоқ демекші, тұрғындар үйінде астында қалып, осыған ұқсас жағдай қайталана ма деп алаңдайды. Бәрін қазіргі таңда бәрін күреп тастап, бәріне үй беру, ол бәрі қаражатқа байланысты. Ондай нәрсені мысалы үкіметте ондай қаражат көрсетілмегендіктен, әрбір адам үйді баспана бөліп бере салу, ол бүгінгі таңда ауыр болады. Оны жаңағы айтып отырмыз ғой, жаңағыдай ақырындап жылжып отырып жаңағы құрылыс аймақтарын үлкейтіп. Семей облыстық мәртебеге айналғалы қала құрылысы қарыштап дамып барады. Әсіресе тұрғын үй құрылысының екпіні көңіл көншітеді. Алайда шамның жарығы түбіне түспейді демекші, осы үлкен өзгерістерден жоламандықтардың шет қалатын түрі бар. Шығыс Сұлтанмахмұдова, Айдос Айтқалиев, Семей телеарнасы. Абай гарнизонында 2 дәрежелі командалық штабты оқу-жаттығу жоғары деңгейде ұйымдастырылды. Аталған оқу-жаттығуға шығыс өңірлік қолбасшылығына қарасты әскери бөлімдер тартылды. Алғашқы кезеңде әскери бөлімдер дабыл бойынша базалық ауданға жорық жасады. Шартты жау ғимаратқа басып кіреді. Содырлардың көзін жоюға барлау ротасы, оттық взвод, минаатқыш взводы және зениттік артиллериялық взводы құрамында батальондық топ жауынгерлік әзірліктің жоғары дәрежесіне келтірілді. Екінші кезеңнің оқу-жаттығу жоспарына сәйкес күшейтілген батальон мемлекеттік шекарасын кесіп өткен заңсыз қарулы құрылымдарға шабуыл жасады. Тәжірибе жүзінде батальонның жеке құрамы барлау іс-шаралары үшін ұшқысыз ұшу аппараттарын қолданып, артиллерия Т-72 танктерін зениттік қондырғыларынан атыс ұйымдастырып, шартты жауда шаған елді мекенінің маңындағы үш қабатты қараусыз қалған ғимаратқа қорғануға мәжбүр етті. Жауынгерлік дайындық жоспарына сәйкес 2023 жылғы 28 наурыз аралығында батальондық тактикалық топпен тактикалық оқу-жаттығу өткізілді. Тактикалық оқу-жаттығу жоспарына сәйкес бірінші кезең 28 наурызда 6:00-де танк батальоны барлау ротасы және де зениттік минометтік взводтармен құрылған батальондық тактикалық топтың жауынгерлік әзірліктің жоғары нәтижесіне келтірілді. Батальондық тактикалық топ командирінің шешімі бойынша ғимаратты тазарту үшін арнайы мақсаттағы рота арлан жауынгерлік машиналар жіберілді. Олар шартты содырларға тосқауыл қойған ғимаратқа шабуыл жасады. Нәтижесінде содырлардың көзін жойып, ғимаратты босатты. Оқу-жаттығудың қорытындысы бойынша шығыс өңірлік қолбасшылығы әскерлерінің қолбасшысы генерал-майор Қуанышбек Үштаев аталған оқу-жаттығуды ұйымдастыруға жоғары баға беріп, ерекше көзге түскен әскери қызметшілерді марапаттады. Семейде сауда нысандарындағы ішкі және сыртқы жарнамалардағы қателіктермен күресу үшін акция қолға алынды. Оның аясында шағын және орта бизнес нысандарында мониторинг жүргізілуде. Жарнамасы тіліміздің ережелеріне сай келмейтін нысандардың бірқатары Шәкәрім даңғылының бойында орналасқан. Сыртқа әлсең жарнама, ана тілін қорлама. Семейде тіл жанашырларының қолдауымен ұйымдастырылған акция осылай аталады. Белсенді топ Шәкәрім даңғылында орналасқан 53 нысан тексерді. Сыртқы көрнекі ақпарат мәтіндерінің сауатты жазылуы мен орналасу талаптарын сақтамаған 12 сауда нысаны анықталған. Оның ішінде 2 дүкен иесі ескертпені орындап, сол мезетте түзетсе, қалғанына 10 күн уақыт берілді.
біраз заң бұзушылықтар орын алғанын көрдік, айтып түсіндірдік заң талаптарын. Олар екі апта көлемінде уақыт сұрап, осы жарнамаларын ретке келтіріп, қайтадан, яғни біз осы рейд жұмыстарына шыққан кезде, осының заңға сәйкес өзгертіліп, ілініп қоятындығына, яғни ақпарат беріп жатыр. Қала көшелерінде сауатсыз жарнамалармен күрес әлі де жалғаса бермек. Акцияны ұйымдастырушылардың басты мақсаты – қателерді жою бойынша кеңес беру және әдістемелік көмек көрсету. Қажет болған жағдайдан сан иесіне ескертпе айту. Рейд барысында сауда орындарындағы маңдайша жазуларында, жарнамаларда хабарландыруларда, тауарлық жапсырмаларда, зат таңбаларда әдеби тілдің нормалары, стилистикалық ерекшеліктері мен тіл мәдениетін сақтау, сауатты жазу баса назарға алынады. Нақты талап Қазақстан Республикасының Қазақстан Республикасындағы тіл туралы заң шарттарын орындау. Мониторинг жұмыстарын Семей қаласының мәдениет және тілдерді дамыту бөлімінің мамандары, қалалық және облыстық мәслихат депутаттары, тіл жанашырлары, еріктілер мен блогерлер бірлесе жүргізеді. Қаламызда көп деген жазулар тек қана ресми тілде емес, басқа тілде жазылған жазулар өте көп. Сондықтан осы Шәкәрім көшесінен бастадық, бұйырса әлі де бірнеше көшені аралап шықсақ па деген ой бар. Осында тек қана бейресми тілдерде ғана емес, бірінші мемлекеттік тілде жазылу керек екенін, одан кейін барып басқа тілдерде жазылу керек екенін, жаңағы сауда орталықтары болсын, басқа мекемелер болсын, соларға ескертулер жасадық. Жалпы қаламыздағы жарнамалар болсын, баға көрсеткіштер болсын, әсім әзірлер болсын, хабарландырулар болсын, барлығы ең алдымен мемлекеттік тілде қарастырылу керек. Егер қажет болған жағдайда орыс тілінде болмаса басқа тілде қарастырылу керек. Бүгінгі өкінішке орай көптеген жарнамалар өзіне назар аударту үшін қате жазылып, басқа тілдерде жазылып, мемлекеттік тілде тыс қалдырып жатады. Тіл тазалығына қатысты мониторинг шаралары бір ай бойына жалғасады. Анықталған қателіктердің ретке келтірілуі тіл қорғандарының назарында болмақ. Шығыс Сұлтан Махмудов, Айдос Айтқалиев, Семей телеарнасы. Абай облысында 5 достық үйі жұмыс істейді. Солардың бірі Бородулиха ауданында орналасқан. Өзара қарым-қатынасты ары қарай дамыту үшін Абай облысының қоғамдық даму басқармасы достық үйінің қызметкерлері бірлесіп Бородулиха ауданының тұрғындарымен кездесті. Абай облысының қоғамдық даму басқармасы Бородулиха ауданында Қазақстан халқы ассамблеясы қызметінің негізгі бағыттары бойынша дәріс ұйымдастырды. Шараның мақсаты мемлекеттік ұлттық саясаттың, Қазақстан халықтар ассамблеясының қызметінің және этносаралық қатынастарды дамытудың негізгі бағыттарын түсіндіру. По проекту РГУ АНК Республики Казахстан. Қазақстан Республикасы Қазақстан халқы ассамблеясы жобасы бойынша облыстық достық үйі қоғамдық келісім орталығы Абай облысының қоғамдық даму басқармасы дәрістердің жаңа форматын енгізіп жатыр. Бұл көшпелі семинарлар, ақпараттық түсіндіру жұмыстары. Біз Курчатов қаласында, Бесқарағай ауданында болдық. Енді кесте бойынша Бородулиха ауданына келдік. Іс-шараға білім беру саласының өкілдері, достық үйінің қызметкерлері, белсенділер мен жастар қатысты. Кездесу барысында интеркультурализм негіздері, еліміздегі медиация институтын дамыту, әлеуметтік желілердегі жұмыстың негізгі ережелері және Абай жастары бағдарламасын іске асыру мәселелері талқыланды. Бұл бағдарламаның жастарға берері көп. Тек тұрғын үй мәселесі ғана емес, спорт, мәдениет және білім сияқты. Басқа да бағыттарды дамытуға септігін тигізеді. Жастар осы бағдарлама бойынша жұмысқа орналасып, жобаларын іске асыра алады. Сол арқылы мемлекет тарапынан көрсетілетін қолдауды сезінуге мүмкіндіктері бар. Спикерлер ретінде Абай облысының достық үйінің өкілдері сөз сөйледі. Шара соңында қатысушылар Абай облысының қоғамдық даму басқармасы басшысының алғыс хаттарымен марапатталды. Жалпы бізде осы облысқа қарасты 5 достық үй жұмыс жасайды. Әзірге мына достық үйлері бар аудандарда болдық. Алдағы уақытта Жарма ауданына бару жоспарланған. Одан кейінгі уақытта этномәдени бірлестіктер бар аудандарға осы дәрісхана жүргізіледі. Кездесу соңында облыстық достық үйі және Абай облысының медиация кабинеті, қоғамдық келісім орталығы, Абай облысының қоғамдық даму басқармасының қызметкерлері бірлескен қызметті қорытындылап алдағы жұмыстарды талқылады. Рүстем Қайратұлы, Ерасыл Дүйсенбеков, Азамат Кәлінбек, Әділжан Бейсенғазинов, Семей телеарнасы. Қазақстанның жоғары оқу орындарында оқу үшін стипендиялық бағдарламаға құжаттарды қабылдау басталды.
бағдарламаға шетелдік азаматтар, оның ішінде Қазақстан Республикасы азаматы болып табылмайтын ұлты қазақ адамдар қатысалады, деп хабарлайды Қазақпарат тілшісі. Өтінімді Қазақстан Республикасы ғылым және жоғары білім министрлігінің жоғары білім беруді дамыту ұлттық орталығының сайты арқылы онлайн тапсыруға болады. Құжаттарды қабылдау 2023 жылғы 30 маусымға дейін жалғасады. Үміткерлерді іріктеу, ұсынылған құжаттар бейімделу әлеуетін анықтауға арналған онлайн тестілеу нәтижелері және онлайн әңгімелесу негізінде жүргізіледі. Стипендаттар тізімі ағымдағы жылдың 28 тамызына дейін жарияланады. Жоғары білім беруді интернационалды жыл мақсатында Қазақстанның жоғары оқу орындарында шетелдіктерді оқыту үшін бакалавриат, магистратура және докторантураның білім беру бағдарламалары бойынша 550 грант бөлінді. Оның ішінде бакалавриатқа 490 грант, магистратураға 50 грант, докторантураға 10 грант берілген. Шәкіртақы білім алушының академиялық жетістіктеріне байланысты тегін оқытуды және ай сайынғы стипендияны қамтиды, делінген Қазақстан Республикасы ғылым және жоғары білім министрлігінің хабарламасында. Абайдың Жидебай Бөрлі мемлекеттік музей қорығында Ақтөбе облысы, Ембі қаласы, ағайынды Жұбановтардың мемориалдық музейінің елімнің мақтанышы Жұбановтар атты көрмесі ашылды. Көрме Ақтөбе облысында жүріп жатқан Жұбанов көктемі шарасы аясында ұйымдастырылып отыр. Толығырақ келесі бейне материалда. Қаламызда ағайынды Жұбановтардың мемориалдық музейінің елімнің мақтанышы Жұбановтар атты көрмесі ашылды. Құдайберген Жұбанов тіл білімі саласындағы тұңғыш қазақ профессоры, түріктанушы, ғалым болса, ал інісі Ахмет Жұбанов қазақ халқының көрнекті музыка зерттеушісі, қазақ арасынан шыққан тұңғыш профессионалды композитор, өнертану ғылымдарының доктор ретінде танымал. Құдайберген Жұбанов кезінде Абай Құнанбайұлының шығармашылығын зерттеу барысында Абай қазақ әдебиетінің классик атты мақаласы арқылы Абайдың батыс пен шығысты жалғастырудағы нағыз классик ақын екенін алғаш көрсеткен жазушы екенінің бірі білсе, бірі білмес. Көрмеміздің мақсаты өскелең ұрпаққа біз еліміздің Құдайберген Ахмет Жұбановтардың еңбектерін білсін және оның қазір шығармашылығына да байланысты ойын алады баяндамада. Сол шығармашылығы мен өмір жолын кең көлемде насихаттау барысында келіп отыр. Көрмеде Жұбановтар әулетінің мүшелері киген киімдері, қолтаңбасы қойылған еңбектері, хаттары, шығармашылығына арналған суреттер топтамасы қойылған. Атаулы шара ұйымдастырушыларының айтуы бойынша, тұлғалық музейлер қауымдастығы меморандум аясында ұйымдастырылған. Тұлғалық музейлер қауымдастығы меморандум аясында бізге осындай көрме әкеліп отыр. Біздің музей көптеген Қазақстанның ішінде қалалардағы музейлермен осындай меморандум аясында жұмыс жасайды. Біздің де музейімізде жаңағы шет қалаларға насихатталады. Көрме жайлы ойым өте ерекше, себебі осы көрмеде айналамыздағы барлығы тың ақпараттар, осы Жұбановтың өмір баяны, отбасы жайлы таныстым, және де қайда қызмет еткен жайлы таныстым. Сонымен қатар осы өмір баянының нақты деректерін толық біле алдым. Ұйымдастырушылар өз алдына көрме арқылы өскелең ұрпаққа елімізге еңбегі сіңген тұлғалардың өмірімен таныстыру мақсатын қойған. Ағайынды Жұбановтардың мемориалдық музейі өңірімізге алдағы уақытта бұдан да ауқымды көрмемен келуді жоспарлап отыр. Рүсен Қайратұлы, Аружан Таубеков, Әділжан Бейсенғазинов, Семей телеарнасы. Шамшырақ клубы сазгер Аймұхамбет Бейсенбековтың шығармашылығына арналған мәдени кеш ұйымдастырды. Ол көптеген ән романстарының авторы. Сонымен қатар қаламыздың еңбек сіңірген қайраткерлері туралы жазылған кітабымен де танымал. Толығырақ келесі бейне материалда. Аймұхамбет Бейсенбеков әнші, сазгер. Әншінің репертуары әр жанрлы, кең ауқымды. Ол қазақтың, орыстың, украин халық әндері мен әлемдік классиктер, Глюк, Гайдн, Шуберт, Чайковский сынды сазгерлердің шығармаларын, Қазақстан композиторларының ән романстарын шебер орындайды. Өнер және мәдениет туралы көптеген шығармалары мен зерттеулері бар. Шараның мақсаты есімі көпке белгілі. Мәдениет қайраткерінің шығармашылығымен таныстыру. Сегодняшнее мероприятие, организованное в клубе Шамшырақ, посвящено. Бүгінгі іс-шара Шамшырақ клубында ұйымдастырылып жатыр. Шарамыз әнші, сазгер, ақын, менің әншілік қабілетімді шыңдаған ұстазым. Қаламыздағы танымал адамдардың бірегейі Аймұхамбет Тұрсынбекұлының шығармашылығына арналған. Оның өмірлік тәжірибесі өте мол деп айтар едім. Сол себепті оның керемет туындыларымен, шығармашылығымен бөліскен сәттеріне назар аударамыз.
Шара барысында ақын әндерінің шығу тарихмен және оны жазуға не себеп болған оқиғаларды әңгімеледі. Шармашылық кеш қонақтары сазгермен бірге әсем әуен тыңдаса, Аймұхамбет Тұрсынбекұлының өзі бірнеше туындысын көрерменге орындап берді. Аймұхамбет ағаны мен бұрыннан бері білем. Мен осында Шамшырақ клубына, оның алдында да студент болып жүргенде Аймұхамбет ағаны филармонияның басшысы болатын. Бұдан бүкіл мына Қазақстанда біледі. Бағы өкілдерінде де біледі, ол жағынан бұксын шығармаларын жаңағы әндері бар, сықақ әңгімелері бар. Соны тамашалауға біздің халық келіп тамашалағалы отыр. Шығармашылық кеш еркін сұхбат форматында өтті. Көрермен мұндай іс-шаралар әсіресе жас өспірімдер мен музыкалық мамандықты меңгеріп жатқан студенттер үшін қажет екенін атап өтті. Автордың кітаптарында қаламыздың танымал әртістері туралған емес. Сонымен қатар музыкалық шығармалар туралы да баяндалады. Жылзай Мұратқызы, Айдана Бусырманова, Айдос Айтқалиев, Семей телеарнасы. Бүгінгі арнамызға келіп түскен ақпараттар легі тамам. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.